Күз айы, айналаның бәрі алтын түске боялған, даланың ызғарлы салқыны бетіме тиіп тұр. Десе де мен ол салқынды елемей, тоңғанымды сезбеймін. Өйткені анамен алғаш рет көшеде қыдырып жүрміз. Ол мені осы уақытқа дейін бір рет болсын көшеге шығармаған. Емханаға бару үшін де арнайы жедел жәрдем шақыртатын. Арбада отырған мен бала көңілмен қуанышты едім. Білсемші, сәлден кейін күздегі жауын секілді көз жасым бетімді жуатынын. Менің ауруыма шыдамаған әкем әлде қашан бізді тастап, өзге әйелмен кеткен екен. Сол бір күйіктен анам күні түні үйде, ешбір тіршілік жасамай, арасында жасырынып ішеді. Ішкен күні анам мына мені шырқыратып ұрады. Неге ғана өліп қалмадың екен? Сен өмірге келгелі бар бақытынан айырылдым. Бәріне сен кінәлісің, деп жаны жоқ аяқтарымды шымшып көгертіп тастайды. Қайтейін енді, осы өмірді өздері сыйлады емес пе? Сол кездері менің жасым 6-да еді. Бірақ ұшқыр ойым 16-дағы қызбен бірдей. Анамның қатты қиналғанын біліп, өз-өзіме жігер беріп, өзімді еш уақытта ауру санамаймын. Арбада отырсам да қолымнан келгенше өз жағдайымды жасауға тырыстым. Мен өмірге келгенде дені сау сәби болып туылған екенмін. Бірақ 5-6 айлығымда ішіп келген әкем мені лақтырып жіберген. Тойда іші біреулермен ұстасып қалған болу керек. Ашуланып келген кезде менің сол уақытта күні түні мазасызданып жылай бергеніме шыдамай, лақтырып жібергенде басыма, омыртқа бөліктеріме зақым келген. Мені емдету үшін көп қаражат сұраған екен. Алайда жоқтықтың күнін кешкен әке-шешем емдетпей сол аурумен қалып қойдым. Бірақ әр жыл сайын үкімет тегін сауықтыру орталықтарына жібереді. Десе де омыртқаға ота жасату біздің елде мүмкін емес еді. 6 жасымда алғаш көшеге шыққан анам мені адамдары жоқ көшеге сүйреп келеді. Ештеңе сезбейтін мен мәз болып келемін. Семей қаласында тұрамыз. Көшелерден біраз өтіп, судың жағасы сияқты үлкен көлге қарай келеміз. Бұл ертістің жағасы еді. Көліктер де аз бұл жақта. Жағадан сәл әрі тұрған анам жан-жағына қарай бастады. Көлік те адамдар да көрінбейді. Соңғы рет бетіме қараған анам біреу артынан қуғандай қашып барады. Жалғыз қалған мен көзім жасаурай. Анашым, анашым, мені неге тастап барасың? Тастамашы, анашым, деп жыладым. Қолымнан арбамды жүргізуге әлім келмей жатыр. Тоңғанымды енді ғана байқадым. Семейдің күзін білесіздер ғой, кішкентай қолдарымен арбамды жүргізуге қанша тырыссам да анама жете алар емеспін. Ол болса менен әлде қайда алыстап, ғайып болды. Тамағым ауырғанша айқайлап жылаған мені анам керек етпеді. Арбамнан құлап түскен мен қара жерді қолыммен тырмалап жатырмын. Бәлкім мына өмірмен қоштасу керек шығар. Сол үшін ана мені осы жерге тастап кетті. Иә, суға батып кету үшін тастады. Алайда мен судан қорқамын. Суға қарай аунағым келген, бірақ бойымдағы қорқыныштан қозғалмай жата бердім. Қазір көзімді жұмсам, ұйықтап кетемін. Сосын мен суықтан өлемін деп өз ойыммен арпалысып жатырмын. Сіздерге түсінікті болу үшін әңгімемді басынан бастап баяндайын. Менің әкем мен анам бір-бірімен сүйіп қосылған жандар. Әкемнің тек жалғыз анасы болған. Анам байдың ерке қызы болса да, әкемнің жары болғанда үй ішімен туыстық қатынасты үзеді. Нағашы атам мектеп директоры, әжем білікті дәрігер. 4 ұлдан соң дүниеге келген қызын ешкімге көрсетпей өсірген екен. Оның алдында қыз бала босанғанда көз тиіп шетінеген. Содан қатты қорыққан әке-шешесі дүниеге келген қызын жасқа толғанша ешбір жанның көзіне көрсетпей, қонақтарды да көп аса қабылдамай, жалғыз қызын тығып өсірді. Өсе келе өте қырсық мінезді, тәкаппар болған менің анам ботадай мөлдіреген көзімен сүйкімді көрінетін. Әкесінің ақшасына қуыршақтай болып жүретін қылықты қызды бәрі ұната бастады. Сұлулығына сенген анам барлық жігіттердің жүрегінде тек мен ғана деп ойлайтын. Мектептен жалыққан қыз 9 сыныпты бітіре сала колледжге оқуға түсті. Сыры белгілі, әкесінің ақшасымен сессиясын жабады. Тек студент деген аты ғана бар. Ұйқысы қанса сабаққа сүйретіле,
әзер келеді. Көңілі қаламаса, кафе-барды жағалап кетеді. Сол үшінде әкесінен талай сөз естіген. Өз бетімен кеткен Айманнан ұялатын ағалары қанша ұрысса да қарындасына сана кірмеді. Оған түнгі клуб, ішімдіктер қызық еді. Талай рет ағалары түнгі клубтан мас күйінде сүйреп әкелді. Шапалақ та жеді. Шапалақ жеген үшін үйге қонбайтынды шығарған Айманның мінезін ешкім өзгерте алмады. Өйткені бала кезден бетін қақпай өсірген ата-анасының кінәсі еді. Анасының «Қызым-ау, бұлай жасама, қыз баланың ерсіз жүруіне болмайды» деген сөзін тыңдамайтын. Айман өз ортасында өзін жоғары ұстау үшін шылым шегіп, сыра ішетін. Солай ғана өзін ортадағы беделді жан ретінде басқалар сыйлайды деп ойлайтын. Айманның қасындағы қыз-жігіттерде өзі сияқты ішетін, шегетіндер. Ішпейтін, шекпейтін қыздарды мәмбет деп атайды. Ауылдан келген қыздарды солай келеке етіп, өздерін аспандағы айға теңейтін еді. Әрине, бұл Айманның және сол сияқтылардың санасыздығы. Қалалық болу үшін шылым шегіп, сыра ішу маңызды. Айманның ортасында тағы бір сорақылық бар. Ішімдік пен шылымның ақшасын еш уақытта қалтасынан шығармайды. Өздерінен төмен студенттерден ақша жинайды. Егер бермейді екен, жақсылап сазайын береді. Былай айтқанда топ болып жабылып кетеді. Сосын колледжде жүргізбейді. Бір сөзбен айтқанда, Айманды көше қарақшылары десек те болады. Жалғыз қыздарының осындай іспен айналысатын әке-шешесі білмейді. Білсе де ұрысқаннан артық ештеңе істей алмас еді. Сұлулығына бас иген жігіттердің алдында Айманның мәртебесі көтеріліп, тәкаппарлана қарайтын. Қанша жігіттер сөз айтып, гүлін ұсынса да, жүрегі дір етпеді. Қасындағы құрбылары Айманға таңданып, әрі қызғанып, «Құрбым, ең болмаса байдың баласы Бексұлтанға иә деп жауап берсеңші, сенің орныңда мен болсам, әлде қашан келісімімді беретін едім» деп ішкі ойларын қоса жеткізеді. Бұндай сәтте Айман ашуланып, «Менде шаруаларың болмасын, өзім білемін, кімге қалай жауап беретінімді» деп бетке айта салады. Қанша жерден мінезі тентек, қырсық болса да, жігіттерге келгенде тек жүрегі қалаған жанмен болуға ғана өзіне серт берген. Алайда әлі күнге дейін ондай жігіт таппады. Күнделікті уақытпен 2 жылда өте шықты. 5-6 айдан соң колледжді бітіріп, қолына диплом ұстайды. Оқыған мамандығы еш жерге іске аспайтын, іске асса да Айманның миы жетпейтін мамандық еді. Оқимын деп жылағасын, әрі сол экология бөлімін Айманның өзі таңдаған. Ондағы мақсаты ол группада жігіттер көп. Жігіттер көп жерде Айманның мерейі үстем болады. Бірақ ол группаны таңдағанына кейін өкінді. Жігіттер аз екен. Сонан әкесіне жалынып жүріп, орыс группасына барды. Онда орыс қазақ араласқан жігіттер, қыздар бар еді. Практикаға шыққан қызына әкесінің араласатын әкім жолдасы бұрыннан бері құда болайық деп қолқа салатын. Әкесі ұзақ ойланып жүрді. Айманы бойжеткен сайын айтқанды тыңдамай көше кезетін. Абыройдан жұрдай болмай тұрғанда ертерек ұзатқысы келді. Әйелі екеуі ақылдаса, қызын ұзатқысы келетінін айтқанда, Айман аттай тулады. «Не деп тұрсыңдар? Немене, мен сендерге малмын ба? Кім көрінгенге бере салатын? Менің құқым жоқ па?» Ашуланған қызы сол кеткеннен құрбымның үйіндемін деген сылтаумен 2 күн клубта қыдырып жүрді. Еркелігіне шыдамаған әкесі қатты ашуланып, үйге келген Айманды шырқырата белбеумен сабады. Өйткені осы уақытқа дейін қызына бар ақылын айтса да, еш құлағына ілмеді. Өмірінде алғаш рет әкесіне мұндай таяқ жеймін деп ойламаған Айман өзіне қол жұмсағысы келді. Бірақ өлу үшін де біраз күш керек екен. Таяқ жеген қыз 2 апта үйден шықпай ешкіммен сөйлеспей жүрді. Ішінде әкесіне деген өкпе реніші бар. Бірақ сол жағдайға өзі жеткізгенін мүлде ойландырмайтын. Әкесінің «Егер құдалыққа қарсы болатын болсаң, дәл қазір үйден кет, сендей қызын барын ұмытып, мәңгіге өлді санаймын» деген сөзі құлағынан кетер емес. Байғұс әке іштей өзін кешірмей жүр. Жалғыз қызына амалсыз қол көтергеніне өзі де сене алмайды. Бар ойы қызының бақытты болғанын ғана қалайды. Кезінде өзі дұрыс тәрбие бере алмады, енді күйеуі тәрбиелейді деген үміті де бар.
бәлкім балалы болса, өзгелер секілді бір үйдің үлгі тұтар келіні ана болар деген оймен осындай қадамға барды. Айман әкесінің жақсы ниетін түсінсе ғой, әттең, бірақ олай емес. Іштей тойға емес, кек алуға дайындалып жүргенде, әкесінің ұрғанын әлі ұмытпады. Екі жақ бір-біріне хабар беріп, сырға салу рәсімін жасап, той күнін белгіледі. Айман мүлде аузын ашпай, қабағы қатулы. Атастырылған жігіті ізінен біраз жүгірді. Айман сол тәкаппарлығына салынып, әдеттегідей қырсығып жүр. Жігіт қымбат сыйлықтар әкелсе де, жүрегім сені қаламайды, ұнатпаймын, деп бетіне айтатын. Әкімнің баласы мінезі қырсық қыз Айманға одан сайын ғашық бола бастады. Той күні жақындаған сайын Айман тойда қашып кетемін деп ойлаған еді. Бірақ аяқ астынан анасының қан қысымы көтеріліп құлады. Сол құлағаннан соң анасының аяғымен бір қолы жұмыс жасамай қалды. Бұл оқиға бәріне ауыр тиді. Ал Айман болса, өз анасына ішінен менің налама қалдыңдар, Құдай жазаларыңды беріп жатыр деп ойлап қояды. Әкесі ұрғанда анасы араға түспегені үшін жек көріп жүрген түрі, сонымен той кейінге қалдырылған еді. Арада біраз уақыт өтіп жатты. Айман үйде анасына қарайды деген аты ғана. Жеңгесі зыр жүгіріп барлық тірлікпен қоса енесінің жағдайын жасап жүрсе де, Айман ешкімді жақтырмаушы еді. Бірде ашық бетіне де айтқан: сонша ата-енеңе қызмет етіп жүрсің құл сияқты, мен ондай болмаймын, сен сияқты өзімді төмендетпеймін, деп көкірегін кере айтты. Жеңгесі болса: мен құл болғандықтан емес, өз әке-шешемде көргендіктен қызмет етемін. Ол менің міндетім. Екінші рет олай айтпа. Санаң болса мұқият ойланып сөйле, деп өз жұмысымен жүре берді. Үйдегі ағаларының балаларының жылағанына да Айман жақтырмай, үндеріңді өшіріңдерші, деп ашуланатын. Осындай дөрекі сөздерімен өз қадір қасиетін жоғалтқан Айманды үйдегілер жиі ұрсатын. Осыдан кейін Айман үшін бәрі жау. Солай жүргенде жеңгесінің туыс інісі қалаға оқуға келген. Қаланы дұрыс білмегесін, Айманның үйіне келіп бір-екі күнге құжат өткізу мақсатында қонақтап жатады. Ол жігіттің есімі Сұңғат. Айманнан 3 жасқа кіші еді. Жалғыз ғана анасы бар. Өте қарапайым отбасы. Сұңғат өз білімінің арқасында осы қалаға оқуға грантқа түскен еді. Сұңғатты алғаш көрген Айманның жүрегі дір етіп, сезім ұшқыны жанып өткендей. Сұңғат ауылдың баласы болса да, шымыр денелі келген ақ сары жігіт. Спортқа да жақындығы бар. Айманнан 3 жас кіші болса да, шымыр денесі үлкен қылып көрсетеді. Қалаға алғаш аяқ басқан ауыл баласы Аймандай қаланың аруына ғашық болғаны рас. Қуыршақ сияқты сүйкімді қыз өзінен көз алмай қарап отқанын сезіп, бір-бірін көзбен түсінгенде. Екеуінің көздері түйісіп қала береді. Тамақтанып әр адам өз жұмыстарымен жүргенде, 2 жас жақын танысып, номер алмасты. Әрине, Айман өзі бастады. Құда бала, мен саған қаланың сұлулығын көрсетейін бе? Деп қалжыңдай күлімдегенде, Сұңғаттың қуанышында шек жоқ. 2-3 күн бойы телефоннан SMS арқылы екі ғашық бір үйде жатып, екі бөлмеде сөйлесіп, сезімдері лаулай түсті. Сұңғат телефонда: құдаша, сіздің жүрегіңіз бос па? Егер бос болса, жүрегіңіздің кілтін мен ұстайын, деп әсерлі ғашықтық сөздерді жазған еді. Мына сөздерді оқыған Айманның бойын тоқ ұрғандай, алғаш рет ғашықтық отына қалай түскенін байқамады. Өзінен кіші жігіттің жасы маңызды емес. Тіпті өзінің атастырылған жігітін де ұмытып кетті. Сұңғатты әпкесі жатақханаға орналастырып, бұл үйден Айманды қимай кетіп барады. Оқу оқимын деп келген жігіт ғашық болып, санасы мен жүрегі сезімге мас болып, алға қойған мақсатын ұмытып барады. Үйден атастырылған жігітімен кездесуге барамын деп жалған сөйлеген Айман Сұңғатпен кездесті. Қаланы қыдырған екі ғашық сол күні сезімдеріне ие болмай, күнәлі іске көз жұма қарап, тәтті сезімнің жетегіне еріп кетті. Бұл тірлігі әр кездескен сайын қайталанып тұрды. Ал Айманның құрсағында бейкүнә періште пайда болды. Бірақ қыз мұны байқамақ түгілі сезбеді. Өйткені бар ойы тек күні бойы Сұңғатпен кездескен түнін ойлай беретін.
Онан қалды универдің қыздарынан қызғанып, уақыт шіркіннің қалай өтіп жатқанын білмейді. Бірде Айман жылап отырып, еріксіз атастырылғанын айтты. Ғашығына аяушылық сезімі оянған Сұңғат ешкімге бермейтінін айтып, тіпті алып қашуға баратынын, дәл қазір үйленетінін айтты. Өйткені ол кезде Сұңғат сезімін басқара алмайтын, көздері тек Айманнан басқа жанды көрмейтін. Әрине, бұның бәрі ессіз махаббаттың әсері. Арада 4 ай өтті. Айманның жүктілігі енді біліне бастады. Жүрек айну, жиі ұйықтап қалатын. Сұңғатпен кездесуде сиреп барады. Кездескенде бұрынғыдай емес, иіс суының иісін жақтырмаса, енді бірде сыраның иісін ұнатпайды. Сол үшін Айман өзі ұрысты бастап, соңында екеуі ренжісіп жүретін. Сұңғаттың төсекке қызығушылығы басылғандай. Осыдан 4 ай бұрын күндіз түні іздейтін жігіт жоқ. Солай жиі ұрысса да Айманның қызғаншақтығы мен сезімі басылмады. Бұрынғы басқа жігіттердей Сұңғатты ізінен жүгірткісі келеді. Алайда оның сезімі суыған сайын Айманның артынан жүгірмек түгілі телефон нөмерін көрсе басып жібереді. Университетте спорттық олимпиадаларға қатысып, беделді бола бастаған жігітке қыздар да көз сүзе бастады. Айманнан да сұлу қыздар Сұңғатпен дос ретінде араласып жүр. Жалпы айтқанда Сұңғаттың кішігірім жүлделері жігітті танымал ете бастады. Өзіне назар аударатын қыздардың сезімдеріне мастанған жігітке Айман керек те болмай қалды. Тек еріккен уақытта ғана кездесетіні болмаса, кейде ол кездесу ұрыспен аяқталып, 5 ай болмай жатып Сұңғат Айманға «Болды, енді мазамды алмашы, сенен жалықтым, атастырылған жігітіңмен бақытты бол», деді. Өзін қуыршақ секілді пайдаланып қоқысқа тастай салғаны кімге болмасын оңай емес еді. Әсіресе қыз бала үшін өмірдегі ең ауыр соққы. Бұл соққыға қатты қайғырған Айман 2 күн бойы нәр татпай есінен танып құлады. Жүктілігін сол кезде ғана бәрі білді. Әкесі білместіктен құрдасына хабарласып, «Құда, мына балалар бірдеңе бүлдіріпті, тойды ерте жасай берейік», деп шет жағасын айтқан еді. 1 сағатқа жетпей қайта телефонға қоңырау келді. Телефонын көтерген Айманның әкесі есінен танардай қолдары дірілдей телефонын әзер өшіріп лақтырып жіберді. Үйге келіп қызының бар киімін келініне жинаттырып есік алдына шығарып тастады. Құдасы құдалықтан бас тартып, қыздың жүктілігіне ешбір қатысы жоқ екенін естігелі, байқұс әке ашуын әзер ұстап, қызын мәңгіге кешірмей үйден қуғанды дұрыс шешім деп ойлады. Жүкті екеніне қуанған Айманда еш жоқ. Өйткені Сұңғатты қайта қайтарып алатын мүмкіндік. Дереу Сұңғатқа SMS жазды. «Сәлем, мен дәл қазір ауруханада жатырмын. Сенен жүктімін. УЗИге түскенде ұл бала екен. Егер бала керек болмаса, ота жасатып алдырамын. Жауабыңды айт», деп жанды жеріне тиетіндей қылып жазды. Бір сөзінде Сұңғат ұлды болғанын қалайтын. Ол ұлды анасына немере емес, ұлы қылып атына жазатынын айтқан. Сол үшін де Айман осылай жазды. Әйтпесе УЗИ ұл немесе қыз деп айтпаған еді. Үйіне қуанып келген қыз киімдерін көріп түсіне қойды. Әкесі ашулы жүзбен, «Сенде жүзі қарадан бас тарттым. Қайда кетсең де шаруам жоқ. Бұл үйдің есігі саған жабық», деп үйден қуды. Айман да қарап қалмай, «Сендер де ата-анадан туылғаным үшін өкінемін. Мені мал сияқты сатқыларың келді. Керек десең сендерді жек көремін», деп кетіп барады. Сұңғат болса автовокзалда Айманды күтіп тұрды. Қайғырудың орнына қуаныштан жүрегі жарылардай болған қыз ендігі өмірін ойша елестетіп, автовокзалға қалай жеткенін білмей қалды. Бұрынғы Сұңғаттан ешқандай сезім қалмағаны айтпай-ақ білініп тұр. Тек Сұңғат анасына қызмет ететін, бала туып отыратын әйел қылмақшы. Өзі қалада қалаған қызбен сөйлесіп қыдыру, Айманның көңіліне күдік ұялатпау үшін алдарқатып жылы сөзін айтып қояды. Кешке қарай ауылға келді. Кішкене лашық сияқты қара батпақтан сыланған үйді көрген Айман басында үй деп ойламады. Ауыл дегенге алғаш келген қыз үшін жан жағының бәрі өте ерсі көрінді. Ауыл адамдары, кейбір үйлер Айман үшін дамымай қалған тайпаның ортасына түскендей күй кешті. Қасында бір күн болған Сұңғат оқуды сылтауратып тайып тұрды. Сұңғаттың анасы өте жуас, момын жан. Ұлының келін әкелгеніне қуанып, ырымдап дастархан жайғысы келген еді, алайда оған жағдай жоқ. Осыдан 1 жыл бұрын Айманға сырға салған соң,
Жеңгелері тойға дайындық деп көйлек қараған. Айманды ертіп алып аяқтары тозған еді. Ол кезде көкірегін керген Айманға Парижден келген көйлектер ұнамаған. Енді міне ақ көйлек кимек түгілі шүберекке зар болды. Үйдегі билік Сұңғаттың қолында. Ешқандай той деген болмайды. Бала туылған соң анамның атына жазасың. Өзім қасыма шақырмайынша ауылда анамның қасында қызмет көрсетіп жүресің. Көнбейтін болсаң дәл қазір кет деп шегелеп айтты. Сұңғаттан айырылмау үшін бәріне үнсіз көнген Айманның ауылдағы өмірі басталды. Таңғы асы қара нан мен шәй ғана, түскі кешкі ас қуырылған аппақ макарон немесе күріш. Басында жей алмай біраз қиналды. Енесінің жуастығын пайдаланған Айман үйде мүлде тірлік жасамайды. Солай жүріп өмірге қыз әкелді. Бірақ некеде тұрмағандықтан қызы өз атына жазылды. Айман өз қызын Сұңғат үшін қару ретінде ғана пайдаланды. Енесі кішкентай қызды бағып бар күтімін жасайтын. Бәріне шыдап келген Айман бірде айқай шығарып кішкентай қызды әдейі енесінің жүрегі ауырсын деп шырылдатып ұратын. Бұл көрініске Сұңғат талай куә болды. Тағы да қайталанған кезде тойдан ішіп келген күйеуі ашуланып 5-6 айлық өз қызын лақтырып жібереді. Бұған себеп анасы Айман еді. Туғалы осы қызды қару ретінде қолданып келеді. Аман қалған сәби сол бір ауыр жарақаттанған соң мүгедек болды. Омыртқа зақымдалып жүру мүмкіндіктерінен айырылды. Ота жасатса жазылады екен, алайда көп қаражат керек. Сол оқиғадан соң Сұңғат анасынан айырылды. Немересінің жағдайы ауыр тиген әже қан қысымы көтеріліп ұзаққа бармады. Анасының өлімі ауыр тиген Сұңғат Айманды бір сәтте тастап кетті. Жауапсыз әке, қатыгез анадан туылған бейкүнә сәби ауруханада ұзақ жатты. Үйсіз, күйсіз қалған Айман көмек сұрап әкімшіліктің қолдауымен жағдайы жоқ отбасылар тұратын жерде қызының жәрдем ақысымен өмір сүріп жатты. Айман мен Сұңғаттың ауру қызы мен едім. Иә, ешкімге зияным жоқ. Жазықсыз мені тағдырым неге сонша қинайды екен? 6 жасқа келгенше мен анамнан не көрмедім десеңізші. Үкіметтің беріп отырған ақшасында қызғанатын анам бар ақшаны өзіне ғана жаратады. Бұлай қинағанша мені неге өткізіп жібермейді деп жылаған кездерім болды. Сөйтсе менің жәрдем ақыма бола солай жасаған екен. Әңгіменің басында айтып кеткенімдей, мені өз анам суға батып кетсін деп ертістің жағасына апарып тастады. Мен есімді білмейтін кезде Семей қаласына қоныс аударған. Я, суға батып кету үшін тастап кетті. Алайда мен судан қорқамын. Суға қарай аунағым келген. Бірақ бойымдағы қорқыныштан қозғалмай жата бердім. Қазір көзімді жұмсам, ұйықтап кетемін. Сосын суықтан өліп қаламын деп өз ойымен арпалысып жатырмын. Қанша сағат өтіп жатыр, оны білмеймін. Көзімді жұмып жылап жатырмын. Ұйқыда келер емес. Өмір сүргім келеді, өлгім келмейді. Өзімнің әлақ жүріп кететініне бала жүрегім сенеді. Сол үшін тырмысып, жерден суық өтсе де бауырыммен жорғалап, көше бетке қарай барғым келеді. Өз денемді әзер сүйреп, бетім топырақтан көрінбей келеді. Көліктің дауысы естілген сияқты. Айқайлап жылап жібердім, көмекке келер деп. Я, жүгіріп келеді, ер адам. О, мой бог, как он оставил ребенка-инвалида? Это преступление. Орыс аға сөйлеп келеді. Орысша сөзге мүлде түсінбеймін ол кезде. Қасыма келген орыс ағай: «Теперь, детка, я отведу тебя в лучшее место». Солай ол кісі үстіндегі сырт киімін менің үстіме жауып, көтеріп көлігіне отырғызды. Ауруханаға апарып, полиция қызметкерлерін шақырғанын құлағым естіп қалды. Мен әлгі орыс ағайды құшақтап: «Мені полицияға бермеңіздерші, мен бұзық болмаймын, ештеңе бүлдірмедім» деп жылап жібердім. Мені анам солай жиі қорқытатын еді, сондықтан болар солай ойлағаным. Орыс ағай мені құшақтап бетінен сүйіп жұбатып жатыр. Кейіннен анамды аналық құқықтан айырды. Жаза алғанын, алмағанын білмеймін. Соңғы рет мені жетімдер үйіне өткізуге келгенде үстінен арақтың иісі мөңкіп келген еді. Арада 2 ай өтті. Жетімдер үйінде жағдайым жақсарып, балалармен тез араласып кеттім. Сол 2 айдың ішінде мені тауып алған орыс ағай сыйлықтарымен жиі келетін болды. Сосын ол мен үшін қазақша жаттап келіпті. Маған қарап: «Балақай,
Сен маған доча боласың ба? Деді. Мен қуанғаннан ол ағайдың мойнынан құшақтап жібергім жоқ. Құжаттарым дайын болғанда мені өз қамқорлығына алған орыс ағай ауқатты тұрады екен. Орыс ағайым, енді ол менің туған әке-шешемнің орнын басқан нағыз әке еді. Менің орыс әкемнің жүрегіндегі мейірімділік шексіз еді. Сол бір шексіз мейірімділігі маған үлкен күш болды. Орыс әкемнің әйелі мен баласы көлік апатынан қаза болған екен. Өзі дәрігер болып қызмет жасайды. Мені тауып алған күні орыс әкем сол жағалауға өзіне қол жұмсау үшін барған екен. Орыс әкемнің қайта өмір сүруіне, менің бұл өмірде жақсы жанның барына сенуіме себепші болған тағдырыма дән ризамын. Мен үшін орыс әкем зәулім 2 қабатты үйін сатып, таныстары арқылы Израиль елге барып, ота жасатты. Одан кейінде орыс әкем бір кездері сатып алған жерін мен үшін сатып, мені дені сау адам қатарына қосты. Алланың осындай құдіреттігіне бас иемін. Арада ұзақ жылдардан соң мен бой жетіп, орыс әкемнің үмітін ақтап, дәрігер болуды шештім. Білімнің арқасында Россияда оқыдым. Орыс әкем әрқашан жанымда қолдап жүрді. Өз қызынан артық көрмеді. Қазір мен ең білікті дәрігер болып Қазақстанда өмір сүремін. Балаларыма жақсы ата, орыс әкем өте мейірімді. Менің күйеуім қазақ, менің өмірімнің осындай құпиясын білмейді. Орыс әкемді туған әкем деп жүр. Тағы бір қызық, менің анамды ұзақ жылдар бойы орыс әкем асырап келіпті. Маған айтпай, өзінің сол бір кездегі қателігі үшін бір кездері қайта-қайта кешірім сұраған анамды кешірмей қойған едім. Бірақ балалы болғанда ананың жағдайын іштей ұғындым. Ал анам болса жақсы жаққа өзгерген екен. Оған себеп орыс әкем. Кейіннен орыс әкеммен анам маған айтпай отау тіккен. Басында ренжіп жүрдім. Бірақ кейін бұл жағдайға өте қатты қуандым. Анам үшін емес, орыс әкем үшін. Көп ұзамай менің бауырым дүниеге келді. Орыс әкемнің мейірімділігіне Алла байлықты да бақты да бере салған. Кезінде мен үшін сатып жіберген мүліктеріне еш өкінбеген орыс әкем несие алып аптека ашқан болатын. Бір жылға жетпей қаражаты көбейіп, екінші аптека ашып алды. Клиенттері де өте көп, Аллаға шүкір. Бұл менің мейірімділікке толы өмірім. Қазір үлкен аурухананың басшысымын. Мені көрген жандар туылғаннан бай отбасында өскен деп ойлайды. Тіпті күйеуіме де бұл сырды айтқым келмейді. Бұл әлемде мейірімділік болса, бәрі өзгереді екен. Менің орыс әкем сияқты жандар көп болса ғой шіркін деп, кейіпкер әңгімесін аяқтады.